Көбелек сияқты қанатқақ, аралар сияқты шақ. Мұхаммед Али. Жаттығу залында жаттыққанның барлығы чемпион бола бермейді. Чемпионды адамның ішкі қалауы, арманы мен мақсаты дүниеге келтіреді. Егер сенікі дұрыс болса, оны ешкім есіне алмайды. Егер сен қателессең, оны ешкім ұмытпайды. Басқаларға қанша көп көмек берсек, өзімізге де сонша көп көмектесеміз. Мақсатыңыз қандай болмасын, егер еңбектенуден қашпасаңыз, сіз оған жетесіз. Тәуекелге батылы жетпеген адам өмірде ештеңеге жете алмайды. Әдетте, әзілдескен кезде шындықты айтамын, өйткені шындық дүниедегі ең күлкілі нәрсе. Ең ауыр күрес бұл бақыт үшін еріншектікпен күресу. Сенің алдыңда шығуға керек болған таулар емес, аяқ киімінің ішіндегі тастар кедергі келтіреді. Мен сендер қалаған адам болуға мәжбүр емеспін. Керісінше, өзім қалаған адам болуға еріктімін. Сен қаншалықты шынайы болсаң, айналадағы әлем соншалықты өтірікшілер мен екі жүзді болады. Алла адамның иығына көтере алмайтын жүкті жүктеп қоймайды. Достық дүниедегі ең түсіндіру қиын нәрселердің бірі. Достықтың нағыз мәнін білмесеңіз, демек сіз еш нәрсе білмейсіз. Қорқусыз біз бұл дәрежеде табанды болмас едік. Егер де ақылым оны түсінсе, және жүрегім оған сенсе, мен міндетті түрде сол нәрсеге жетемін. Күндеріңді санама, қалған күндеріңді сана. Түстер шындықты айналу үшін ең қолайлы тәсіл бұл ояну. Егер сіз біреу болуды армандайтын болсаңыз, сол боласыз.